Ассалаумағалейкум, досым. Бүгінгі бейнероликте саған жаңа жобамен таныстыратын боламын. Lida Staking деп аталады. Яғни сіз өзіңіз телефон арқылы табыс табуға болады. Бұл жаққа криптовалюта стейкинг саласыздар және де күнделікті табыс тауып отыратын боласыздар. Достар, айта кетейін, бұл бейнеролик соңғы рет осы арнада шығатын болады және келесі бейнеролик келесі жаңа арнада шығады. Сондықтан, достар, Телеграм группаны бақылаңыздар, сол жақта жаңа арнаны сілтемесін қалдыратын боламын. Ең бірінші, достар, бұл жаққа ақша салу керек, ол үшін «Перезарядка» деген түймені басасыздар, мына жақта сеть таңдайсыздар да, төмендегі көрсетілген адрес кошелекқа сізге ақша жіберу керек болады. Бұл жақта минимальный пополнение 18 USDT, 18 USDT-ден бастап құятын боласыздар. Бұл жаққа ақша салу салмау ол өз еркіндігіңіз. Мен сізге бұл жаққа ақша салу жағынан кеңес бермеймін, тек қана бұл сайтты таныстыру мақсатында сіздерге көрсетіп жатырмын. Міне, мен қазіргі сәтте счетымда 100 доллар бар. Мына жақта күн минимально, бұл жақта 28 күн болып есептелінеді, сондықтан 28 күн и күнделікті менде 12 доллар табыс түсіп отырады, и мен 28 күннен кейін 336 доллар табыс түседі. Яғни чисто бұл жақта прибыль 200 доллар болады, 36 доллар процентпен, яғни өзінің комиссиясы төленеді десек те болады. Так, мына түймені басып және де «Поддержать» деген басамын. Бізде сәтті деп көрсетіліп тұр, яғни бұл біздің активный контрактымыз сәтті қосылды. Міне, көрсетіліп тұр: план стейкинга 100 доллар, 28 күн және де нақты срок прибыли тоже айтылып кеткен. Одан бөлек, достар, счетымызда қазір 12 доллар бар, соны қазір сіздерге шешіп көрсететін боламын, бұл жақта қалай ақша шешу керектігін. «Отзывать» деген түймені басамын, BEP 20 USDT дегенді таңдаймын, «Адрес для вывода средства» дегенге өзімнің адрес кошелегімді қоямын. Мына жаққа «Сумма выводаға» «Все» деген түймені басамын. Пароль безопасности менде сохранить етіліп тұр, сондықтан осы жаққа қазір жазып кететін боламын. Одан кейін төменге түсіп, «Поддержать» деген түймені басамын. Успешно снятие средств. Қазір бізге уведомление келетін болады, ақша түскенін көрсетеді. Одан бөлек, бұл жақта партнерская программа бар. Мына жақта үш сызықты басасыздар, «Реферальная программа», и мына жерде төменге түссек, өзіміздің жеке сілтемеміз тұр. Осыны көшіріп аласыздар да, елдерге таратасыздар және де сіздің сілтемеңіз арқылы адамдар регистрация өтіп, пополнение жасайтын болса, бұл жақта пайыз ретінде сізге табыс түсетін болады. Нақтырақ келсек, бұл жақта бірінші уровеньға 10% береді, екінші уровеньға 2%, үшінші уровеньға 1% табыс түсетін болады. Мына «Ожидание подтверждения» деген 12 долларымыз, яғни 6000 теңге сәтті келіп түсті. Достар, сұрақтарыңыз болса, достар, комментарий қалдырып кетіңіздер. Бұл менің бейнеролигім соңғы рет осы арнада шығады. Келесі бейнероликті жаңа арнадан күтіңіздер, сол жақта жаңа контент, жаңа видео шығатын болады, достар.